Алматыда жиі су басу қаупі бар 19 аймақ бар. Осыған орай қала аумағындағы табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды жою жөніндегі іс-қимыл жоспары жаңартылды. Нөсер жауын болжанып немесе ауа райы құбылған жағдайда осы жоспар негізінде қызметкерлер әрекетке көшеді. Қар еріп, жылғалардан су ағатын мезгілге алып шаһар Алматы қаншалықты дайын? Ұлағат Арғынның репортажы. Өткен жылы жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, ұзындығы 376 шақырым арық желілерінің жобалық сметалық құжаттары әзірленген. Ауқымды жұмыс биыл жазғы маусымда басталмақ. Бағдарламаға Әуезов, Наурызбай, Алатау аудандарының көшелері кіреді. Бұл аймақтарда жоспарға сәйкес жаңа арық жүйелерін салу мен ескілерін қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілмек. Алатау ауданының аумағында 9 су басу қаупі бар аймақ бар. Бүгінгі күні аудан әкімдігі тарапынан соның 6 учаскесі бойынша төтенше жағдайдың алдын алу мақсатында әкім резервінен ақша қаражатын сұрап жатырмыз. Бұйырса ақша қаражат бөлінген жағдайда 6 учаске бойынша су басу қаупі жойылатын болады. Соңғы 3 жылда қалада 497 шақырым арық желісі салынып, 40 шақырымнан астам өзен арнасы нығайтылған. Бұл шаралар су басу мүмкін учаскелердің санын 3,5 есеге азайтқан. Мына жұмыстары жүріп жатыр, арықтары тазаланып басталды. Тротуарымыз бәрі таза, өзіңіз көріп тұрғандай. Сол бұлай демалып жүргенімізге өзімізге приятно да. Бұрынғы жылға қарағанда қазір кейінгі жылдардың бәрі жақсы ғой, тазалық жақсы қарап отыр. Бәрі салынып жатыр, тротуарда, паркте салынып жатыр. Көркейіп жатыр ғой Алатау ауданы. Одан бөлек қаладағы ірі өзен аңғарлары да басты назарда тұр. Себебі қар еріп, нөсер жауын жауса бұл жерлерде қауіп жоғары. Мәселен, Тіксай, Жарбұлақ және Есентай өзенінің іргелерін қалпына келтіру жұмыстары былтыр басталған еді. Бұл биыл да жалғасады. Үлкен Алматы өзенін бастан аяғына дейін бітіру жоспары бар. Ол былтырғы жылы біз жоба бастадық. Жаңағы платина дейді, су тосқалынан бастап Әл-Фараби даңғылына дейін жоба бітіп қалды. Ол бітсе биыл құрылысы басталады. Сонымен қатар биыл ақша бөлініп, қазір конкурстық құжаттар жүргізіп жатыр. Әл-Фараби даңғылынан Абай даңғылына дейін сметалық құжатты жасауға. Наурыздың 4-ті және 5-і күндері көктем 2021 республикалық командалық штаб өз жұмысын бастамақ. Шара аясында қаланың 8 ауданындағы өзен арналарын тазалау жұмыстары жүргізіледі. Ол үшін қала аумағында жалпы саны 55 адам мен 9 бірлік техника және 4 жүзу құралы, 10 мотопомпа қарастырылған. Төтеншеліктердің хабарлауынша, қаладағы су тасу қаупі бар саналатын аймақтар қатаң бақылауда. Лағат Арғын, Сағынтай Нұрғали, Алматы телеарнасы.